Көп адамдар бақытты болу үшін бірдеңе күтеді. Бірақ олар нені күтіп жүргенін өздері де анық білмейді. Бір күні бәрі өзгереді деп ойлайды. Жағдай жақсарады, ақша көбейеді, адамдар өзгереді. Сонда ғана ішінде тыныштық болады деп сенеді. Бірақ бір нәрсе бар. Сен қанша күтсең де, сол керемет сәт ешқашан дәл сен ойлағандай келмейді. Өйткені мәселе сыртта емес, мәселе сенің осы сәтке деген қатынасында. Сен қазір осы сәтке қалай қарап тұрсың? Қабылдап тұрсың ба, әлде іштей қарсыласып тұрсың ба? Көп жағдайда біз байқамаймыз, ішімізде үнсіз қарсылық жүреді. Бұлай болмауы керек еді. Мен басқаша қалар едім. Әлі ерте. Осы ойлар тыныштықты бұзады. Эккарт Толле айтқан, бақытсыздықтың себебі жағдай емес, сол туралы сенің ойың. Сол себепті бір сәтке тоқта да, осы сәтке қара. Сен дем алып тұрсың, денең тірі, жүрегің соғып тұр. Бұл қарапайым нәрсе сияқты, бірақ дәл осы өмір. Сен оны сирек байқайсың, себебі сенің назарың әрдайым басқа жақта, болашақта. Тағы біраз, кейін, сосын. Ал өмір ешқашан сосын болмайды. Ол әрдайым қазір. Егер сен осы сәтті толық сезе алсаң, саған бәрі жетіп тұрғанын сезіне бастайсың. Бірақ ақыл бірден қарсы шығады. Жоқ, жетіспейді. Маған тағы да керек. Бұл тым аз. Бұл ақылдың табиғаты. Ол ешқашан қанағаттанбайды. Эккарт Толле айтқандай, оймен бірігу уақыттың тұсағына түсу. Сен әрдайым болашаққа кетесің, ал қазіргі сәт көзден таса қалады. Көп адамдар өмірді кейін бастайым деп ойлайды. Мына мәселені шешіп алайын. Ақша тапсам, уақытым болса, бірақ бұл шексіз процесс. Себебі әрдайым жаңа себеп шығады. Ал шындық өте қарапайым. Өмірді бастау үшін ештеңе керек емес. Сен онсыз да оның ішінде тұрсың. Қазір айналаңа қара. Жарық қалай түсіп тұр? Қандай дыбыстар бар? Бұл жай фон емес, бұл сенің өмірің. Егер сен осыны шын көре бастасаң, ризашылық өзінен өзі пайда болады. Оны ойлап табудың қажеті жоқ. Себебі сен бір нәрсені түсінесің, осы сәт жеткілікті. Эккарт Толле айтқан, сенде бар, жалғыз шындық, осы сәт. Бірақ ақыл бұған оңай көнбейді. Ол үйренген. Әрдайым бір нәрсе жетіспеу керек. Сонда ғана қозғалыс болады деп ойлайды. Сол үшін ол айтады. Тағы бір нәрсе керек. Жетпейді. Сосын жақсы болады. Бірақ байқа, сосын әрдайым алыста қалады. Ол ешқашан осы сәтке келмейді. Ал сен оны қуып жүре бересің. Кейде мақсатқа жетесің, бірақ тыныштық ұзақтырмайды. Жаңа жетіспеушілік пайда болады. Бұл ақылдың циклі. Ол тоқтамайды. Себебі оның табиғаты толық болу емес, іздеу. Бірақ сен ақыл емес екеніңді байқай бастағанда, бәрі өзгереді. Эккарт Толле былай дейді. Сен ой емес, оны байқап тұрған сана. Осыны сезінген сәтте бір қызық нәрсе болады. Әлем өзгермейді, бірақ сенің оған деген ішкі қарым-қатынасың өзгереді. Сен бұрын жетіспейтін нәрсені көретін едің. Енді бар нәрсені көре бастайсың. Күннің жарығы, құстардың дауысы, денеңнің сезімі.
Экхарт Толле айтады: тыныштық сенің шынайы болмысың, яғни тыныштықты іздеу керек емес. Ол бар нәрсе, тек ойлармен жабылып қалған. Сен әр сәтте екі таңдаудың арасында тұрасың: ойға еру немесе байқау. Ойға ерсең, уақыт басталады. Байқасаң, қазір ашылады. Және қазір өте қарапайым. Ол драмасыз, ол күрессіз. Сен тыныс алып отырсың, осы жеткілікті. Бірақ ақыл айтады: жоқ, бұл аз. Ал сен енді сол дауысты көріп тұрсың. Себебі бұрын сен сол дауыстың ішінде едің. Енді сен оны сырттан бақылап тұрсың. Және осы сәтте ішкі қысым азаяды. Өйткені сен онымен бір емес екеніңді білдің. Сен енді жетіспейді деген ойды шынайы факт ретінде қабылдамайсың. Сен оны тек ой ретінде көресің. Бұрын сен өзіңді ойлар арқылы сезіндің. Мен осындаймын, менде проблема бар. Ал қазір осының бәрі ой екенін көріп тұрсың. Сондықтан болашаққа жету мүмкін емес. Себебі ол ешқашан қазір болмайды. Ал сен әрдайым қазірдесің. Осыны сезінген кезде ішкі іздеу тоқтай бастайды. Сен енді тағы не керек деп емес, қазір не бар деп қарай бастайсың. Және бұл сұрақ сені бірден осы сәтке қайтарады. Және бір күні сен түсінесің, сен ешқашан жоғалмағансың. Сен тек ойларға беріп кеткенсің. Ал енді сен қайтып келдің. Осы жерге, осы сәтке. Және дәл осы жерде ешқандай жетіспеушілік жоқ. Себебі жетіспеушілік ойдың тарихы. Ал сен тарихта емес, осындасың. Сен осыны шын сезінген кезде ризашылық табиғи күйге айналады. Оны үйренудің қажеті жоқ. Сен тек кедергіні алып тастайсың. Ал ризашылық өзінен өзі ағады. Сондықтан ештеңені күтпе. Ештеңеге жетуді кейінге қалдырма. Себебі сен қазірдің өзінде сол жерде тұрсың. Іздеп жүрген жерінде. Тек қара. Тек сез. Тек бол. Және осы жеткілікті.